Жамбыл облысы Құлан ауылында екі жеңіл автокөлік соқтығысып, 6 адам қаза тапты. Мазда машинасымен келе жатқан 5 адам мен оларға қарсы соқтығысқан көлік ішіндегі бір жолаушы апаттан тіл тартпай кеткен. Олардың ең үлкені 75 жастағы кейуана болса, кішісі 23 жасар бойжеткен. Ал жол апатына себепкер болуы мүмкін деп болжанып отырған Volkswagen Touareg көлігінің рөлінде болған 18 жасар бозбала ауруханада медициналық көмек көрсетілген соң қамауға алынды. Полиция жол апатына байланысты қылмыстық іс қозғады. В настоящее время мы не можем точно утверждать. Сараптама қорытындысы әлі дайын емес, сондықтан нақты айту қиын. Әзірге Volkswagen Touareg автокөлігінің жүргізушісі қарсы жолға шығып кеткен деген болжам бар. Жүргізушінің денсаулығы жақсы болғандықтан ауруханадан шығарылды. Қазір уақытша тергеу абақтысында.